أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Құрметті оқушылар, Аллаға шүкірлер болсын. Мен биыл да біздердің оқу жылымыз аяқталды 2016 жылға. Алла субхана ва тааля сендердің одан әрі оқу жалғастыратындарыңа пайдалы білім берсін. Жұмыс істеріңе сапалы, жемісті жұмыс істеулеріңе Алла тағала нәсіп етсін. Ата-аналарыңның көз қуанышы болып жүрулеріңе Алла тағала нәсіп етсін. Еліміз егеменді елдің әрдайым көк туын жоғары деңгейде көтерулеріңе Алла тағала нәсіп етсін. Елімізге Алла субхана ва тааля тыныштық, амандық, береке берсін. Елбасымыз, елбасындағы азаматтар аман болсын. Муфтиіміз, Қазақстан мұсылман діни басқармасында жұмыс істеп жатқан бүкіл қызметкерлердің Алла субхана ва тааля өмір жастарын ұзақ дендерін сау қылсын. Мына медресеміз, Сарыағаш медресесі колледжі, қияметке шейін мәңгілік тұруын Алла тағала нәсіп етсін. Бұл жерден әрдайым елін, дінін ойлайтын сондай бір ұлағатты ұлы азаматтар шығуын Алла тағала нәсіп етсін. Мына біздер бүгін иншалла мына дипломдарыңды табыс етпекшіміз. Алла субхана ва тааля бұдан да жоғары дипломдарға жетулеріңді нәсіп етсін. Алла субхана ва тааля елімізге тыныштық, амандық береке берсін. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Münecikler, Allah subhanehu ve teala nasip etken iken bitirdin der. Bana kança kança adamlar bitir almaya gitti. Onu bitirir de ülken bir baht. Okudu bitirip kızıl diplomadan kan day kuvanat. Kuvanışına şey yok. Odan ki yenge diplom alganda inşallah onun da kuvanışına şey yok. Ertең иншааллах ахиретте Аллах субхана ва тааланың алдында баршамыздың сонда бір қызыл диплом алып жүзіміз жарқ өтеді, Алла нәсіп етсін. Аллах субхана ва таала Құран-ы Кәрімде мархамет қылып айтады: "Фадкуруни азкуркум вашкурули ва ла такфурун". Мені еске алыңдар, мен сендерді еске аламын. Шүкірлік қылыңдар, қарсы болмаңдар дейді. Иншалла мені 3 жыл өздеріңді ұстап Аллаға болған махаббаттарыңды көрсетіп оқыдыңдар, шүкірлік қылдыңдар, ешкімге қарсы болмадыңдар, Аллах субхана тағала осы күнге мені жеткізді. Егер біз бұдан кейін де әрдайым барлық жерде Аллахты еске алып Аллаға шүкірлік қылып Аллаға ешбір қарсылық қылмайтын болсақ, Алла бұдан да үлкен дәрежені беріп қояды иншалла. Аллах субхана тааля өмір жастарыңды ұзақ, дендеріңді сау қылсын. Бұдан да биік шыңдарды, бойсындыруларыңды Алла нәсіп етсін. Аллах субхана тааля бізге осындай күндерді нәсіп етіп қойды. Бұл біздің ең үлкен бір бақытымыз, бұл ең үлкен бір бақытымыз. Осындай еліміздің тыныштығына себепші болып тұрған елбасымыздың Алла өмірін ұзақ, дені сау қылсын. Елімізде имам мен ислам мен басқарып тұруды Алла нәсіп етсін. Баяғыда Орта Азия және Қазақстан мұсылмандарының мүфтияттығы Өзбекстанда болатын. Енді егеменді елдің Қазақстанның өзінің мүфтияты бар. Міне осы мүфтиятымызды басқарып келген және де басқарып атқан
Müftilerimizdің Алла өмір жасын ұзақ дендеріне сауықсын. Міне сендерден де сонда елді басқаратын мүфтилер шығын Алла насип етсін. Енді қателік кімде болмайды? Барлық адамда болады. Бірақ осы 3 жылда өздерің істеп қойған қателіктерді енді жоғары оқыда істемеңдер. Бәлкім осы 3 жылдағы өздеріңе болған сабақтан сабақ алып тұрып, келешектегі жоспарларыңды Аллахтан жақсылап сұрап, Аллахым тайдырмағын, тілімді жаңылдырмағын, жүзімді қарайдырмағын, өзіңнің разың үшін адал қызмет қылуды маған нәсіп еткін деп тұр, Аллахтан сұраңдар. İnşallah ата аналарының алдында көз қуаныш болып баруда Аллах сендерге нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Баракат. Бисмиллахиррахманиррахим. Аллах Тағалаға мақтаулар болсын, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың игілігі және сәлемі болсын. Ал енді мынау бітірушілер осы медреседе оқыған мынау ұстаздарымыз айтып өткендей, қазір ғана осы жерде алған білімдерімізді иншалла алдағы уақытта қызметке баратын шәкірттер қызметінде, оқуды жалғастыратын шәкірттер оқуында осы жерде білген нәрсесін бірінші өзіміз амал қылып, одан кейін қасымыздағы кісілерге оны үгіттейтін, Аллаһтың жолын қуаттауға өзінің үлесін қосатын елдің, діннің, отанының қызметіне үшін жанын, өзінің қызметін аямайтын азаматтардан болуды Алла Тағала нәсіп етсін иншалла. Баршаңыздың алдағы қойған осы жоспарларыңызды Алла Тағала берекелі қылсын. Және де Алла Тағала баршамыздың істерімізге, алда қойған ниеттерімізге Алла Тағаладан табыстар тілеймін иншалла. Рахмет. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Тағала осы қызыл диплом алып, бағаны жоғары көрсеткішті болуын нәсіп еткен оқушылардан бастап береміз иншалла. Бірінші Тасболат Әли Қызыл үздік оқушылардан иншалла. Аллаху акбар. Иншалла. Алла өмірін қалай барақалла. Бұл біздің таза мұритта бұл. Жетсей ме? Үздік оқушылардан Хисар Хусейн. Иншалла. Аллаху акбар. Үздік оқушылардан Халдаров Әзізбек. Аллаху акбар. Я машалла. Әзізбек қажет еді ме? Машалла. Әзізбексана көшіп Шымкентте қастырады. Ал енді мынау көппен бітірген Алла Тағала енді онда берекесін берсін иншалла. Шардаров Сәкен аға. Ісмен бәрекелі. Машалла. Ісмен бәрекелі. Машалла. Одан кейінгі шәкіртіміз Пазыл Парасат. Аллаху акбар. Одан кейінгі шәкіртіміз Пермат Жақсылық. Одан кейінгі шәкіртіміз Тәліп Байбөрі. Менің қайнымда бұл. Бұл Мандемет Өбәйбіштің інісі бұл. Келесі шәкірт Нұрдан Бақтияр. Аллаху акбар. Машалла. Қазақстан азаматын алдың ба? Келесі оқушы Шаттық Есбол. Аллаху акбар. Машалла. Семейден сен ғой сені? Келесі оқушы Қали Бекбол. Бұл Ибрахим нағашының көршісі бұл. Не? Қызылорда. Бұны Түркістанға жіберіп алдым ба? Келесі бітіруші Қастер. Қастер Қытай ба? Аллаху акбар. Келесі бітіруші Қоныс Айдос.
Аллаху акбар. Иншаллах, достар. Сау, иншаллах. Келесі бітіруші Әду Нұрболат. Басқадан адамзатты тура жолға бастаған бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уәсәлләм. Бұл Алланың расулы Мұхаммад саллаллаху алейхи уәсәлләм.